аға ұрпақ пен жас буынның отанымызды қорғап, қызметте айтулы үлес қосқандарымыз әр қашанда мақтан етеміз. Сіздерді 7 мамыр отан қорғаушылар күні мерекесімен шын жүректен 19.01 тобы құттықтай отырып, елімізді өркендеу жолында атқарып жатқан игі қызметтеріңізге табыс, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, мол бақыт және де бейбіт ғұмыр тілейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қарулы күштеріміздің қуаты нығайып, айбыны асқақтап, даңқы өссін. Тәуелсіздігіміз мәңгілік болып, елбасы жасасын. Отан тарих, отан тіл. Жасаған елің ер халқын. Отан өлең, отан жыр. Көтерген көкке ел даңқын. Отан осы достарым, көңілге мұны сүйе біл. Отан деп өз жасқауым, оны ардақтап сүйе біл. Халқымызда ер елінің қорғаны деген аталы сөз бар. Біз осындай жандардың ержүрек істеріне сай сый құрмет көрсете отырып, олардан неге алып өсетін жас ұрпақ отанына адал қызмет етеді деп сенеміз. Мерейлі мерекемен құттықтай отырып, баршаңызға мықты денсаулық, зор табыстар тілейміз. Мен оның түнін сүйем, күнін сүйем, ағынды өзен асқартау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем, мен оның құдіретті үнін сүйем. Бар жандығын сүйемін қыбырлаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған. Жаным менің кеудемді жарып шықта, боз торғайы болының шырылдаған. Отан, отан бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Жүрекке адалдықтың ескен гүлін, қажайып келешектің төккенінін. Ардақты ағаларға шын көңілден жолдаймыз. Алғыспенен сәлем бүгін. Жете бер, аңсап күткен тілегіңе. Қылаудай дақ түспесін жүрегіңе. Отанның, ел жұртыңның мақтаны бол, алды бол қатарыңның бұл өмірде. 7 мамыр Қазақстан Республикасының отан қорғаушылар күні. Бұл тәуелсіз еліміздің өзіндік қорғаныс қабілеті бар екенін білдіретін мереке. Ендеше егеменді еліміздің отын сөндірмей, қорғаныс жүйемізді бекем ұстап келе жатқан барлық Қазақстан азаматтарын төл мерекелерімен құттықтаймыз. Алға қазақ жігіттері, сенім артқан жансың халық үміттері. Көк аспанда желбіресін көк байрағын, жаса мәңгі қазағымның жігіттері.